Бүкіл қазақ даласы, алаш баласы тойлап жатқан Астана тойын ассамблея өкілдері де тойлап өтуде. Жамбыл жерінде көне Тараз төрінде өзге ұлт өкілдері орталық саябаққа жиылып керемет мерекелік шара өткізіп жатыр. Жамбыл облысындағы меншікті тілшіміздің бейне материалын назарларыңызға ұсынамыз. Елорда тойы, елдің тойы. Бұл тойдан қазақ жерін мекендеген өзге ұлт өкілдері де қалыс қалған жоқ. Жамбыл жерін мекендеген 30-ға жуық этнос өкілдері бүгін орталық саябақ алдына жиналып, Асқақ Астана атты акция өткізді. Астана қаласының туған күні мерекесімен құттықтаймын. Астана гүлдене берсін, болашақ үлкен болсын. Казахстан с праздником, 20-летием нашей жемчужины Казахстана, городом Астаны. Барша қазақстандықтарда Астана күнімен құттықтаймын. Еліміз өркендей берсін. Қазақстанымызда ешқашан келіспеушілік болмасын. Барлығына бейбітшілік, ашық аспан тілеймін. Өңірдегі қоғамдық бірлестік өкілдері Астана тойына арнайы концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Әуелете ән шырқап, мың бұрала би билеп, саябаққа келушілерге керемет мерекелік көңіл күй сыйлады. Мерекеттік концерттік бағдарламамен аяқталып қалған жоқ. Бас қаланың тойынан барлығына базарлық бар. Астананың мерейтойына арнап пісірілген 20 келілік тәтті бәліш саябаққа келген қонақтарға тегін таратылды. Әулиеата өңіріндегі Астана тойы тек бұнымен шектелмейді. Кешке Тұңғыш президент саябағында мерекелік концерт пен отшашу ұйымдастырылады. 20 жылда жақұттай жарқырап әлем назарын өзіне аударған Астанамыз өсіп өркендей берсін.